Хей, барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен Ясин және қасымда Алдияр. Қалайсыңдар, достар? Бүгін видеода біз квартира іздейтін боламыз. Ал кеттік, бастаймыз. Кеттік ал. Мен айтқан квартира мынау. Қайсы? Міне, мынау. Жақын жерде екен. Такси шақырды, жаяу ма? Жаяу барамыз. Такси жаяу барамыз. Кеттік, жаяу барайық. Онша, достар, жеткен соң көрсететін боламыз. Так, достар, біз квартира алдық және ішін жасап болдық. Ал енді кеттік. 1, 2, 3. Көрдіңіздер ма? Міне, мынандай холодильник, отырасың, қолын жуасың, ыдыс жуасың, торт жейсің, кофе ішесің, шай ішесің. И ерініп тұрасың. Ана жақта, мына жақта картиналар қарайсың, и жатасың, мына жақта сандығың бар. Мына жақта Достар, күшті кішкене жатыр. Там еще будет стенки. Әлі қызықты болады. Арнамыздан алыстап кетпеңіздер. Менде тағы бір идея бар. Так, бүйтеміз. Достар, телевизор істеп тастайын. Или астына істеймін ба? Аяқ керек. Болды, нормально. Жақта еще да бар. Достар, бұл жақта не, компьютер жасауға болады екен. Болмайды екен. Не, достар, неге жай сөйлеп жатырсыздар десеңіздер, сағат қараңыздар, 5-те түсіріп жатыр. Кірсе аласың ба? Бұны азандатсам или қазсам, бірақ қазір саған ешкім көрмейді. Мына, достар, осындай. Менде тағы бір идея бар. Қашы, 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 бір идея бар, бірақ ол болмайды бұның сияқты ше, болмай қалады екен, телевизор құртып тұр. Алып тастаса? Тұра берсін, әдемі тұр. И мына телевизордың артын бүйтіп сияқты, артын бүйтеміз, картина істеп тастаймыз. Так, міне, достар, болдық телевизор жасап. Ойбай, түсіп кетті ғой. Вообще гүл жасап тастаған. Так, міне. Квартирамыздың сыртын көрсеттім айтпақшы. А, жоқ, қазір сыртын көрсететін боламыз. Мінекей, достар, сырты осындай дәу, өте дәу, ең күшті квартиралардың бірі екен. Е, айтпақшы, Алдияр, сен үйде отыра тұрасың ба? Мен бір жаққа барып келуім керек еді. Су берші. Иә, короче, достар, негізі бұл видео Алдиярға арналған. Мен бұған машина сыйлайтын боламын. Кеттік. Так, келіп қалдым былай ше, Туркестан қарап. Е, айтпақшы, Туркестан өшіріп тастаймын мен. Я сені туысың қарайын. Ей, мен өшіріп тастаған. Қай жерде? Квартира. А, Сені мына балалар өшір. ұрып жатқан жоқ па? Мына өшір. О, салам алейкум, брат. Осы ма, осы Ламборгини ма сатылатын? Иә, осы Ламборгини. Бағасы қанша? Бағасы 90 миллион. 90 миллион. Ха, Каспий перевод. Ха. Болды, сал жібердім, братан. Сандықта кілтті тұр, алып кете бер. Тіпті как раз мен оның телефонға дауысын орнатып қойған. Дауысын байқалап, бақылап отырамын. Достар, онда Ламборгинимен жеткен соң көрсететін боламын. Міне, достар, зор қылып әкеліп қойдым. Алло, Алдияр. Алло. А, Алдияр, тез келші, мені балды ұрып жатыр мына жақта. Әбей, далада, есіктің алдында. А, тез, тез келші. Әбей, ай, ей, сюрприз. Қақта? Алдында тұр. Ән, шығыңдар, багажниктесіңдер ме? Шық. Сюрприз бұл, машина саған. А, қойшы. Иә. Серьезно? Иә. Ұршы. Жоқ емес. Түсін емес. Что за машина? Ламборгини. 90 миллиондық тұрады. Йо, мынау салон, мынау салон әлі ұшып қалған ғой мынау. Иә. Өтірік айттым Көрдің ба? ба? Дауысын қарасай. Йо. Кілтін берейін ба? Нешеге дейін басады? Маған ба? Кілті 350-ге дейін басады. Маған ба бұл? Иә. Саған подарка. Саған подарка Сен алды деп сыйламадым. тұрмын ғой мұны. Подарка саған сыйламадым. Көптен бері. Йо, мына кілттің өзі Айда ауыр курси бар екен. ішінде. Ой, мен тек BMW мен Мерседес таяқтан айдағанмын ғой. Ожи, ожи. Соғысып та үлгердім. Айналып кел мына жаққа. Е, бері кел, бері кел. Тоқта. Вай. Мынау ұстады ғой. Тоқта, қасына отырып алам. Тоқта. Кетіп қалғанша. Тоқта. Қасына отырып. Ойбай. Не ол? Кете тұр. Отыр. Отыр. Е, зор екен алдыр. Зор, зор, зор. Құтты болсын енді. Рахмет. Еще артында орындық бар. Багажник бар екен, ашылады екен. Мен қазір бір жаққа барып келейін, Иә, давай. иә? Ойбай, 180-мен бірден зытты ғой. Ойбай, соска алып тұрсың ғой, ема. Ойбай. Е, мынау соғыс. Е, негізі капоты кетті. Мен айдамаймын, өзің айдай беремін. Мен ана бір күнде уже, бір күн емес, бір минутта соғыстырып жіберемін, өзің айдай бер. Менде екі кілті бар бұның. Мынау еще электронный ма? Иә. Е, Қарасай, мына бүйтіп айдайсың. Вообще соғыспайсың ғой. Ішіне көзге көрінбейді баратсың. Е, осының астына не жасаймыз ба? Гараж. Е, админнен сұрайын, сұрап. Давай, давай. Кеттік. Сен әлі видеоға түсіріп жатрсың ба? Иә. Сонда келесі видеода жалғасы болсын. Иә. Келесі видеода. Осымен сіздермен болған. Осымен достар, видео аяқталатын болады. Сіздермен болған мен Язин және қасымда Алдияр. Вау, вау, вау. Бүгін видеода негізінде квартира алған болатынбыз, бірақ ол туралы емес, Алдиярға подарка Шоктым, туралы. достар, йо. Мынандай Ламборгини сыйладым. Капот жоқ уже. Жарайды, онда сіздермен болған Ясин, Алдияр. Каналдан алысырақ кетпеңіздер. Біз келесі бөлім обязательно түсіретін боламыз.